Жаңа оқу жылы Талдықорғандық кейбір оқушылар үшін қиындықпен басталды. Себебі олар мектепке екі рет автобус ауыстырып жетуге мәжбүр. Тіпті сабақ басталған алғашқы күндері қоғамдық көліктер лық толып, оқушылар сыймай қалған. Сол себепті ата-аналар шағым түсірген. Мәселенің мән-жайы бейне материалда. Күрделі жөндеу әлі бітпеген номері 8-ші Островский орта мектебінің оқушылары қаладағы өзге оқу орындарында бөлініп оқуға мәжбүр. Себебі аталған білім шаңырағындағы жөндеу жұмыстары жыл аяғында аяқталмақ. Оған дейін сабақ номері 6-ші Макаренко атындағы орта мектеп, номері 19-ші Талдықорған кәсіптік колледжі және АТИСО колледждері ғимаратында өтіп жатыр. Қиындықтар ең басында туып жатты. Ол себебі автобустардың өте аз болуы, балалардың бәрі 8-де үлгеру керек шығып, қаншама балалар үлгермей, автобусқа міне алмай сөйтіп, ата-аналардан біз кішкене сөз естідік. Сол себептен әкімшілік, мектеп әкімшілігі осы ЦУП мекемесіне хат жолдады. Сол хатқа қарағанда олар бізге осы автобус қосамыз деп уәде берген. Қоғамдық көліктің қызметіне көңілі толмаған талдықорғандықтар алдымен әлеуметтік желіде шу шығарған еді. Кейін шаһар басшысы Ержан Жасыбаевтың атына да арызданыпты. Бұл мәселе көтеріле сала қала билігі де қарап қалмаған. Әкім қосымша қоғамдық көліктер бөлуге шұғыл тапсырма берді. Бір-екі күн болды, біздің жаңағы сол мектептің оқушыларының ата-аналары біздің әкімдікке келіп жалобасын жасап, біз сол шағымды қарастырып, әкім өзінің поручениесімен сол жаңағы бірінші мен жетінші автобус маршруттарына біз қосымша тағы бір-бір автобустан бөлдік. Бір-бір автобустан бөлген кезінде ол жаңағы автобустың интервалы қысқарады. Мәселе шешілді. Дегенмен бірінші, жетінші, бесінші нөмірлі автобустар таңертең түсте кешке сабаққа барған, қайтқан балаларға лық толы. Осыған қарап қоғамдық көліктер жетіспеушілігі әлі де барма деген сұраққа жауап іздедік. Қазір уақытта сараптама жүргізілуде. Маршруттарға, қай маршруттарға мысалға оқушылар бағыты өзгеруіне қарай маршруттарды корректировка жасап отырып, жаңағы бірге мердігер мекемелермен бірлесіп отырып осы мәселелерді шешуге тырысамыз. 1-ші қыркүйек білім күнін Талдықорғандағы барлық арнаулы және орта мектептер өз ғимараттарында қарсы алған болатын. Тек күрделі жөндеу жұмыстары бітпей, оқу жылына үлгермеген номері 8-ші мектеп қана құрылысы келісім шарт бойынша желтоқсанда аяқталмақ. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы.